Алматыдағы жарылыстан қайтыс болған бойжеткеннің отбасына 1 миллион теңге, жарақат алған студенттердің жанұяларына 500 мың теңгеден материалдық көмек көрсетілетін болды. Қазір 12 адамның 5-еуі әлі жансақтау бөлімінде жатыр, олардың жағдайы тұрақты. Өзге 7 студентке білікті дәрігерлер көмек көрсетуде. Қала әкімі білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіповке алғашқы әскери дайындық пәнін оқытудың тиімділігін қайта қарастыруды ұсынды. Осы кезде Ішкі істер департаменті алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі қамауға алынғанын хабарлады. Ол кеше жарылыс кезінде оқу бөлмесінде болған. Тергеу амалдары жүргізілуде. Заң талабы бойынша тексеру шараларына 2 ай уақыт кетеді, бірақ іс күрделі болғандықтан бұл мерзім ұзартылуы мүмкін. Тергеу аясында жарылғыш заттың оқу мекемесінде қалай пайда болғанын жайлы, сонымен қатар кімге тиесілі екендігі толығымен анықталатын болады. Кеше мұғалімнің тұрғылықты жері бойынша тінту жүргізіліп, оның үйінен ешбір заңсыз заттар тәркілген жоқ. Алдын ала мәліметтер бойынша мұғалім жарылыс кезінде оқу бөлмесінде болған, бірақ зардап шеккен жоқ. Қазіргі таңда болған оқиғаның барлық мән-жайлары анықталу үстінде.